Армысыздар ардақты ағайын, Қазақстан Ақтау телеарнасының эфирін кәсіпкер хабары жалғастырады. Біз бүгін осы хабарды түсіру үшін Қарақия ауданына келіп отырмыз. Өздеріңізге белгілі құрық ассорти цехы өзінің ерекше өнімімен көпшілікке танымал. Егерде цехтің өндірісімен және де оның нәзік жанды басшысы Бекбауова Гүлжамал ханым туралы көптеген пайдалы мағлұмат алғыларыңыз келсе, арнамызды қалдырмаңыздар. Гүлжамал Бекбауова құрық ассорти консервілеу цехының басшысы. Ауыл шаруашылық кәсіпкерлерді қаржылай қолдау фонды арқылы 2012 жылы 8 миллион теңгені несиеге алып, өз кәсібін дөңгелете бастаған. Қазіргі таңда 6 адамды жұмыспен қамтып отыр. Гүлжамал ханым, кәсіпкерлікті қашан бастадыңыз? Неден бастадыңыз? Кәсіпкерлік жолға қалай түстіңіз? Сомен көрермендерімізбен бөлісе кетсеңіз. Бұрын соңды енді мен деген сауда саттықпен айналыстым. Бірнеше жыл бойы осы мана киім саттым, ыдыс-аяқ саттым, сөйтіп жүргенде осы күндердің күнінде біздің ауылға неге бір өндіріс өнім шығаратын зат ашпасқа деп ойладым. Әйел адамдардың жұмысы көбіне деген біз үйде өзіміз істеген мына банкі жабамыз ғой. Жаз болса күзге қарай банкі жауып мана консервілейміз, дайындаймыз. Сонда ой келіп бір күні жауып отырғанда неге осы өнімді шығарып өзіме бір цех ашып осы қасыма бір өзім сияқты бір 3-4 келіншек алып мана жұмыс жасайтын депті. Сондай халыққа сауда саттыққа неге шығармаймыз деп сөйтіп жүргенде бізге осы Маңғыстауға біздің елбасымыздың бірінші ең бірінші мана туран профиль деген оқу келді Астанадан. Солар оқытады деп курс ашылды деп кәсіпкерлік бөлімінен жариялап жария болды. Сондай келіңіз кәсіпкерлік бөлімге жазылыңыз, сол оқуға жібереміз әншейін үкімет тарапынан деп. Сол жерде өзіміздің әрқайсымыз өзіміздің ала болашақ манағы ашатын кәсібімізді әркім өзінің манағы жоба деген болады, бизнес жоба деген, сол бизнес жобасын дәлелдеп көрсетіп соны манағы осындай ойымда осындай бар, осындай ашам деген деп сол осы оқыған кезде соны бізге экзамен тапсыртқан. Сол кезде мен сол консервный цех ашайын деп едім. Осындай біздің ауылда бірнеше 40-тан аса егін шаруашылығы бар. Ауылымыздың айналасында жетібайда 40-та сондайлардың өнімдерінің көбі деген күзде мысалы жинап жаз бойы еккендерін егіншілер күзде тапсыра алмайды, я болмаса игере алмай отырады, солар сыртта қалып отырады, малға жем болып қалып отырады. Соларды неге бір жинап алып арзан бағаға алып мысалы банкі жауып солардың халыққа мысалы неге көрсетпеске, неге тапсырмасқа деп ойладым да, енді осы сауда саттыққа неге шығармасқа деп, ол өнім тамақ өнімі ғой деп сөйтіп жүріп сол оқып сол манағы өзімнің бизнес проект бизнес жобамды сол жерде бүкіл 250 адамның ішінде дәлелдеп манағы өзім қорғап алдым. Жалпы кәсіпкерлігіңізге мемлекет тарапынан көмек бар ма қазіргі таңда? Мемлекет тарапынан мен деген өстіп жүргенде в общем осыған енді маған деген қаржылай көмек болды, көмек керек болды. Сосын мен бір әрбір жерге кредит жөнінде барып сөйлесіп жүрдім. Сосын ең соңында бір әкімшілік арқылы ақылдасып әкімдермен айтқанда қазір деген бізде мана қаржылау қолдау ауыл шаруашылыққа қаржылау қолдау фонды бар, соған барыңыз, сол жерде сіздің қаржылау мәселеңіз сол жерде шешілетін шығар, себебі осы ауыл шаруашылыққа пайдалы деп айтқансын. Сол жаққа барды, сол жерге барды. Сол жерге барып мен документтерімді тапсырса ең бірінші бұрын соңды болмаған, бірақ енді бұл ерекше проект болып тұр екен, бізде аналогы жоқ, енді бұл қалай олар екен деп олар да ойланды енді. Соны айттым, бұл деген тиімді пайдалы халыққа өнім шығып жатыр мысалы жан жақтан егін. Оның үстіне екіншіден банкі деген мәселе деген далада шағылып жатыр мысалы әйнек деген аяқтың астына, солар мысалы азаяды шағылу, ол да пайдалы тиімді ыдыс қой мысалы қазіргі қолданатын. Сондай деп соны керек Астана соны қолдап маған мен сол 8 миллион ақша қаржылай көмек берді. Әйел адамына кәсіпкер болу оңай ма? Әйел адамға кәсіпкер болу енді оңай емес. Әйел адам деген үй шаруасы бар, семьясы бар деген сияқты. Оның үстіне енді кәсіпкер деген ол бұрын деген сауда саттықпен айналысқанда ол бір білінбейтін сияқты еді. Қазір енді мынау деген өнім өндіретін бұл деген енді өндіріс болғасын жерде кішкене қиындау болады. Енді ер азаматтарға лайықты жұмыс қой, енді әйел адамға онша оңай емес бұл, енді ауыртпалығы қиыншылығы көп өте. Енді
Жалпы кәсіпкердің бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Қандай қасиеттер болмау керек деп ойлайсыз? Сол жағынан біздің жаңа-жаңа тай-тай басып келе жатқан кәсіпкерлерімізге қандай кеңес бересіз? Кәсіпкер болу үшін деген бәрі бірдей кәсіпкер боламын деп талпына бермейді. Ол кәсіпкерде ол да бір мамандық сияқты да әркімнің өзінің таңдап алған мамандығы. Оған да сен ол мамандық алғасын, оның қиыншылықтары болады. Одан сен деген қайтпауың керек, оны қалай да бетке алғасын алып кетуің керек ары қарай. Енді ол да бір мамандық, ол да бір кәсіп қой енді. Былай айтқанда профессия ол да. Табысқа енді оңайлықпен жете алмайсың ғой, ол да бір біздің еңбегімізше. Қасымдағы жұмыста істеп жүрген 5-6 қызым бар, сол қыздарымның арқасы. Енді біздер еңбектендік, бұл табысқа енді жетеміз деген өте қиыншылықтар көп болды енді. Бірақ халық бізді қалай қабылдайды, мына біздің шығып отырған өнімімізді қалай қабылдайды, енді әркімнің өзінің деген дәм тамаққа дәм тұздың несі бар ғой, мына өзінің былай айтқанда енді талғамы бар. Біздің шығарып отырған өніміміз халыққа жаға ма жақпай ма дегендер ойлар болды. Бірақ соның бәріне өтіп бір 5-6 жәрмеңкеге қатысып шығарған өнімдеріміз барғанда жәрмеңкеден өтіп таласып алғанға біз қуанып қайттық. Құрық облысында құрға сарти шағын цехына байланысты қазір ол үлкен облыстағы бір жобаның бірі деп есептеймін, осы ауыл шаруашылығы саласындағы. Себебі бұл жобаның жүзеге асыруы осы жеке кәсіпкер Гүлжамал Бекбабованың өзінің еңбегінің арқасында деп ойлаймын. Бірақ біздің үкімет тарапынан да қолдаулар болды. Енді қазір бүгін күні осы құрық сарти шағын цехына қазір жұмыспен бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында қазір газ желісі мен электр желісін қосу болатын жоба жасақталды. Қазір сол қазір мемлекет сараптамадан алыну үстінде, сол алғаннан кейін біздер үкімет тарапынан газ желісі мен тоғыз желісін жеткізіп беретін боламыз. Қош келдіңіз құрқа сартиына консервіні цехы. Мынау деген біздің жаңадан ашқан, бір жыл болды ашылғанымызға. Ал енді мына жұмыс. Мынау біздің шығарып отырған өнімдеріміз жаңадан, былтырдан бері шығарып бастадық. Былтырғы өнімдерімізді қыстай саттық. Енді міне жаңадан бастап, жаңа енді бірінші шығып отырған огурцыларымызды басып бастап жатырмыз. Мынау жаңадан осы майдың басынан басталған огурцылар қазір теплицадан алып жатырмыз. Ендігідер уже сезонның аяғында май. Май айының аяғында шығады уже біздің жергілікті өзіміздің мана подхоздан шығатын өнімдеріміз. Қанша жылдан бірлесе жұмыс істеп жатырсыз? Жаңбыршы шаруа қожалығымен жұмыс жасаймыз. Бірігіп қазір ағайдың былтырда өнім алып бастадым, бірінші алған өнімім. Енді міне биыл бұйырса тағы да сол кісімен манағы бірге екене жұмыс істеймін деген үміттесіз ғой? Үміттеміз, сол кісімен бірге бірігіп жұмыс жасаймыз. Мына біздің мына биылғы шығарып отырған бірінші өніміміз, бұл деген мынау теплицадан алдық, біз осы ауылдағы Маңғыстау теплицасынан. Әзір енді біздің құрыққа сартейнікі жаңа-жаңадан шығып жатыр ғой, мынау біздер қалалық теплицадан алдық. Мінекей 3 литр таза салмағы да жазылған екен. Қанша мерзімде сақтауға болады? Бұл деген 2 жыл мерзім сақталынатын консерві өнімдері. Қанша түрлі өнім шығарып отырсыз? 7 түрлі өнім шығарамыз. Бұның ішінде деген огурцы, помидоры мен қиярлар бар, сосын барып күзгі салаттар бар. Соның ішінде деген лечо деген бар. Сосын барып деген мына біздің нелер капуста салатына жатсайтын. Мінекей барып көрсетейік көрермендерімізге. Так, мына жерде мына лечоларымыз бар жасап отырған. 7 түрлі өнім шығарамыз. Күздік салаты бар. Ішінде аджикамыз бар, оны шығаратын. Сосын
мына жерде деген тағы да мына көк помидор, көк помидордан шығаратын өнімдеріміз бар. Сосын оны да мына көк помидорларды тұздап, мынадай қылып шығарып атырық. Қызанақ қылып. Қызанақ қылып, иә, бұл да бірінші шығарғандарымыз біздің енді. Жаңадан шығарып атырғанбыз. Осындай өнімдеріміз бар. Енді былай мына ағайлардың шаруа қожалықта егіп шығарып атырған қазір деген алмалар бар. Енді бұйырса биыл шығады, сол алмадан повидло жасап, варенье жасап шығарамыз деген ойдамыз. Алғашқысын бірінші шығардық, бірақ саттыққа шығарған жоқпыз, жаңа-жаңа өзіміз қарап. Сатылым жағынан қалай, кіммен жұмыс істейсіз? Сатылым жағынан болғанда қазір деген бізге деген Ақтаудың мана рахат фирмасынан дилерлерге солар алып тұрады, сосын барып деген енді көбінесе біздер осы Астанаға, Ақтауға, Жетібай, мысалы Өзенге мана жәрмеңкеге шығып, сонда өнімімізді сатып жүрік. Енді бізге бағасы қаншалықты қолжетімді? Мысалы, магазиндерде қиярға келетін болсақ, магазиндерде мысалы деген бұл қияр деген қазір 400-450 теңгеден 370-380 теңгеден болса, біздерде 300 теңгеден, салаттарымыз 250 теңгеден. Құрық кентінің халқы келіп сіздерден осы жерден сатып алып жатады ма? Құрық кентінің халқы келіп алады, магазинге біздер өзіміз шығарып қоямыз. Жалпы өзімнің осы жерде магазиным бар, соған шығарып, мана керек адамдар осы жерден сұрап келіп алып кетіп отырады. Менің түсінуімше, бұл залда дайын өнімдер. Ал бұл салаттардың, қиярлардың қалай дайындалатынын көргілеріңіз келсе, құрметті көрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасынан ажырамаңыздар. Оның барлығын кәсіпкер бағдарламасының барысында міндетті түрде өз көзіңізбен көреді ғой, Гүлжамал ханым. Иә, қазір өз көздеріңізбен көресіз, біз қалай жұмыс жасап отырғанымызды, қыздар қалай осыны дайындап шығарып отырғанын. Онда келесі алға өтейік. Мінекей мына жерде біздің қыздарымыз жұмыс жасайды, өнім өңдеп мына жерден шығаратын, біз салаттарымызды осы жерден шыға аламыз. Мына жерден біздер мысалы жуылып бастайды да, былай қарай келіп, мына қыздар бізге мына жерден бірінші, екіншіден мына жерде мына банкіге дайындалып тұрған, әзірленіп тұрған мына көкөністерімізді салып бастайды банкіге. Мына жерде мына қыздар деген мына аппараттан өткізеді. Біздің мына жерде деген аппаратымыз деген салатты турайды, қолына тура алмайды. Мына жерден түсіріп көрсетсеңіз, осы қыздардың істеп отырған несі дайындау процесі. Процесс жүреді осы жерден. Осы жерден дайындап береді де, мына қыздарға ары қарай аналар банкіге сала береді. Мына жерде енді бізде стерилизация деген бар, автоклавтар деген бар, мынаның бәрін стерилизовать етеді. Осы банк өнімдерімізді біздер тазартып, ешқандай ішінде деген микроб болмайды тазалыққа. Осы стерилизаторлармен мына банкілерімізді стерилизовать етеді. Сіздердің жұмысты қызатын науқаны қашан? Міне енді осы біздің жұмысымыз басталды. Осы мамыр айынан бастап біздің жұмысымыз қызып бастайды. Мамыр айының аяғынан бастап біздерде мына қиярлар шығып бастайды. Ең бірінші шығатын бізде қияр ғой. Біз қазір енді осы июньнің ортасына дейін осы қиярдың дұздауымен айналысамыз. Одан кейін барып жайрақ енді бір айдан кейін, бір екі айдан кейін уже бізге мана қызанақтар шығып бастайды. Жұмыс қызған кезде айына қанша тонна өндіріс болады? Біздер деген бір алған кезде 500 килодай өнім аламыз. Мына нелерін таза түрінде соны өңдеп шығарамыз, иә. Бірақ енді ол енді бізге бірінші болғасын жерде қазір енді жаңа-жаңа аздап-аздап бастап жатырмыз. Енді қаттыға алып кете алмай жатырмыз. Аз адамда аз қасымызда өзіммен бірге 6 адам жұмыс жасайды. Осы кәсіпкерліктің осы түрін алып кету қиын ба екен? Енді оңайлықпен ештеңе келмейді ғой, бәрінің де өз қиыншылықтары болады. Енді бұда бұрын соңында болмаған Маңғыстауда, мысалы біреуден енді үлгі алайын десең ала алмайсың. Жер шалғай, Алматыда, Шымкентте бар. Енді ол жерге деген тәжірибе алуға болмасқан, барып тұрғанда мен деген Алматыда болдым. Ол осыны ашардың алдында 1-2 жыл бұрын барып келгенмін ол кісімен ақылдасып. Сонда айтқан, енді оңайлықпен ештеңе болмайды, бірақ енді сіз деген қыртай цех ашып жатсыз, сіз маған деген енді конкурент болмайсыз. Біз өте қуаныштымыз, Маңғыстаудан да өздеріңіздің өніміңізді шығарып, өздеріңіз саттыққа шығарсаңыз деп. Енді Астанаға бардық, Астанаға барып жәрмеңкеге қатысып, өзіміздің Маңғыстаудың жетістіктері дегенде өзіміздің өнімімізді көрсетіп сатып келдік. Дәмі татқан халық енді риза болып, неге көп әкелмедіңіз деді. Біз енді апарғанымыз небәрі бір апарғанымыз бір рефрижераторға тиіп апарып едік. Енді біз ол өте ме өтпей ма, оныңыз дым болмай қалды дейсіз ғой. Оныңыз дым болмай қалды да, енді біздің мына келесі жыл келесіз ба, қай уақыттарда келесіз деп сұрап жатыр. Енді соған риза болып келдік. Енді бәріміздің де көңіліміз бітіп келді, өзім біздің өнімімізде уже сұраныс бар екен. Он жыл өзім консервный цехта істегем. Бір жыл, бір ай рабочий істедім, сосын завцехом работала. Сосын просто қызым осында тұрмыста да,
сол үшін келдім. А так, мен Маңғыстау облысынан келдім деп ойымда да болған жоқ та. Тіпті действительно келгеннен кейін жұмыс істеу керек. Өзі бүгінгі мамандығым, өзім жұмыс істеп жақсы көрем да, енді бұны өзің істеп, анау нетесің да, прямо от души істейсің да, потому что өзің мамандығым болғасын, істеп үйреніп болған. Оңай да, мен 10 жыл істедім да, цехта, үлкен заводта, Красноярский завод был, концерн. Сонда істеген маған, бұл для меня как семечки деп айтайын ба, не деп айтайын. Жұмыс маған өзім. Өзім ұнайды, да. Жұмысқа келгеніме повар болдым. Қазір де осы мына өнімдерді мен кесіп дайындап, қыздарға дайындап беремін, сосын банкы жауып, сосын біз жасаймыз. Осы өнімдеріміз өзі май аяғында бастайды, ай айының арт аяғында. Сол жазымен осындай жұмыс болады бәрімізге. Осы өзімде алдында үйде дайындауға өзім қызығатынмын осындай банкілер жауға. Енді цехта жабатыма жақсы, өзіме ұнайды жұмысым. Енді алға қойған жоспарларыңызбен көрермендерімізбен бөлісе кетсеңіз. Алға қойған жоспарым сені болашақта қазіргі таңда біздер деген күніне 200 банк шығарамыз. Бір айда 5000 банк шығарып отырық. Болашақта енді бір кішкене кішігірім мені зауыт салады деген салайын деген ойымда бар. Енді соғанда үкімет тарапынан көмек болады деп атырмын. Енді документтерімізді өткізіп, қарастырып, кәсіпкерлік бөлімде көмектесіп атыр. Бір 450 банк шығаратын, оның үстіне бір 10-нан аса адам жұмысқа алып, бір үлкейтейін деген ойдамыз. Енді өніміз өтіп бастағасын, халықтың енді сұрауы болғасын жерде, біз соған енді талаптанып, ілгері қарай жүре бергіміз келеді, үлкейте бергіміз келеді, өнімімізді көбейткіміз келеді, жан жаққа жібергіміз келеді. Тек қана Маңғыстау төңірегінде емес, Атырауға, Ақтөбе жаққа қарай шығарғымыз келеді өзіміздің өнімімізді. Құрық Ассорти консервілеу цехы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша инновациялық тың жоба деп табылып, 11 миллион теңге қаражат бөлініп, оған су, газ, электроэнергия жүргізілмек. Гүлжамал Бекпауова 2013 жылдың Маңғыстау облысы бойынша үздік кәсіпкер әйел атанды. Оған себеп айына 5000 банкі жергілікті сапалы өнімнің тұтынушы назарына үзбей ұсынылуы. Мінекей құрметті көрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасындағы кәсіпкер хабары арқылы Құрық Ассорти цехына саяхат жасап, осы цехтің жұмысына қатысты, өндірісіне қатысты өздеріңізге пайдалы көптеген мағлұматты ала алдыңыздар деген үміттеміз. Қазақстан Ақтау телеарнасында аманшылықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.